Сәлем достар, мен сіздерге бүгін дәл осындай керемет десерт жасауды үйрететін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз. Алдын ала бисквит дайындап аламыз. Менде торттарымдан қалған дәл осындай бисквиттерім бар еді. Ал сіздер менің осы каналымда красный бархат тортының жасалу видеосы бар. Соған қарап бисквитін жасасаңыздар болады. Блендерде майдалап аламыз, немесе терканың көмегімен өткізіп аламыз. Көріп тұрғаныңыздай мен блендерді майдалап алдым, ыдысқа салдым, арасында ірі болып қалып қалған екен. Қолыммен жақсылап майдалап жібердім. Дәл осылай майдалап аламыз. Менде мұздатқышта дәл осындай мұздатылған клубника бар еді, соны қолдандым. Ал сіздер малина немесе банан қалаған фруктиларыңызды қолдануыңыз мүмкін. Енді шекер салып, жақсылап блендердің көмегімен пюре жасап аламыз. Пюреміз дайын болды. Енді кремімізді дайындап аламыз. Қалаған сливкеңізге сгущенный молоко қосып, жақсылап миксерлеп аласыз. Тәтті болғанын қаласаңыз, ішіне шекер салсаңыз болады. Мен шекер қолданған жоқпын. Креміміз де дайын болды. Енді ыдыстарымызға бисквиттерімізді әдемілеп салып аламыз. Видеода көрсетілгендей беттерін жақсылап тегістеп алып, барлық жеріне тегізіп кремімізді жағып аламыз. Креміңізді дәл осындай мешокқа салып алыңыздар, сонда қиналмай жақсылап тегістеп жағасыздар. Енді кремімізді жақсылап барлық жеріне тегізіп жағып алғаннан кейін үстінен пюремізді саламыз. Пюреді де барлық жеріне тегізіп әдемілеп салыңыздар. Ал енді үстінен тағы бисквитімізді салып аламыз. Беттерінде әдемілеп тегістеп алдық. Енді безендіреміз. Әрине безендіру өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Мен осындай шоколадтар қолдандым. Дәл осындай керемет десерттеріміз дайын болды. Ал достар, сіздерге видео ұнаған болса, менің каналыма жазылуды ұмытпаңыз. Әрине комментарий жазып, лайкты басып кетіңіз. Ал сізге сәттілік.